Қазақстан мен Біріккен Араб әмірліктері қаржы саласы өңде өнеркәсіп және балама қуат көздері бойынша инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға уағдаласты. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев аталған елге ресми сапары кезінде Абу-Дабидің тақ мұрагерімен келіссөз жүргізді. Сондай-ақ кездесуде мұнай, химия, ауыл шаруашылығы, көлік, логистика саласындағы маңызды мәселелерді талқылады. Бұл президент сарайы қасыр әлуатан, өзінің сән салтанатымен тамсандырады. Іші кең, күмбезі биік, ғимарат толығымен қымбат материалдармен жасалғаны көрініп тұр. Мұнда байлықтың есі шығады. Әлбетте, байлықтың кілтін білетін елмен жан-жақты байланыс орнатудың маңызы зор екені айтпаса да түсінікті. Әмірліктер біз үшін барлық жағынан маңызды елге айналды. Бір-бірімізге барыс келісімі жиі. Тәуелсіздік алған жылдардан бері қазақ тарапы араб әмірліктеріне ресми бар, жұмыс сапары бар 16 мәрте келсе, осы елдің шейхі Заид Нахаян Қазақстанға 9 рет барыпты. Ал Қасым Жомарт Тоқаевтың президент ретінде және жыл басындағы алғашқы ресми сапары бол. Мұндағы діндес бауырлар қазақ басшысын салтанатты жағдайда қарсы алып, шынайы ықылас танытты. Сосын екелдің басшылары елбасы қазығын қағып берген сыйластық әрі сенімді қарым-қатынасты тереңдетудің маңызды мәселелерін талқылады. Екі елдің арасында қарым-қатынастың арқасында біз көп деген жетістерге ие болдық, қол жеткіздік. Осы мәселе бойынша сіз жаңағыда өте жақсы айтыңыз. Мен толық келсем. Арамызда шынайы достық, өзара түсіністік, сенім бар. Сондықтан қарым-қатынасымыздың, ынтымақтастығымыздың келешегі өте зор деп мен ойлаймын. Менің сапарымның негізгі мақсаты екі елдің арасындағы ынтымақтастыққа жаңа серпін беру. Уақыт деген бір жерде тоқтатып қалмайды. Қосымша серпін беріп, қосымша іс-әрекет жасау керек. Сондықтан мен осы сапарға ерекше мән беріп отырмын. Ассаламу алейкум, хамд раис. Сізді Біріккен Араб Әмірліктерінде көргеніме қуаныштымын. Әмірліктер басшысының атынан сіздің сапарыңызға табыс тілеймін. Сонымен қатар біздің жақын досымыз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа сәлем жолдаймыз. Қазіргі уақытта елдеріміз арасындағы екіжақты қатынастар жоғары деңгейде дамып келеді. Біріккен Араб Әмірліктері Қазақстанмен өзара ықпалдастықты нығайтуға ерекше көңіл бөледі. Мемлекеттеріміз арасындағы ынтымақтастық жан-жақты дамуда. Кешегі шөлді жер бүгінде экономикасы қуатты ел. Дамыған алып әмірліктердің біз сынды жас мемлекетке тәжібесі қызық. Сондықтан бұл кездесу екі ел арасында бекіген берік байланысты жаңа деңгейге көтермек. Біріккен Араб Әмірліктері таяу шығыстағы біздің негізгі сауда экономикалық серіктесіміз. 2019 жылы өзара тауар айналымы 500 миллиард долларды құрап, 2018 жылдан қарағанда 10,3%-ке артты. Ал Араб Әмірліктерінен Қазақстанға тартылған тікелей инвестициялар көлемі 2 миллиард 100 миллион долларды құрады. Ал Қазақстаннан Біріккен Араб Әмірліктеріне салынған инвестициялар 1 миллиард долларға жетті. Қазақстанда Біріккен Араб Әмірліктерінің 300-ге жуық заңды тұлғасы, филиалдары мен өкілдіктері сәтті жұмыс істейді. Жалпы құны 10 миллиард ақш долларын құрайтын бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру жоспарлануда. Қазір Қазақстан мұнай мен газға тәуелділіктен арылу үшін экономиканы әр тараптандыруды қолға алды. Ол үшін жеті қат жер астындағы байлығымыз мол, әлеуеті зор. Тек соны игеріп, кәдеге жарату үшін бізге инвестиция, инновация, тәжірибе керек. Мемлекет басшысының әмірліктер бизнесінің бақуаттылары мен беделділерімен кездесудегі мақсаты да осы. Біз барлық саладағы ірі инвестициялық жобаларға жан-жақты қолдау көрсетуге дайынбыз. Осы ретте жер қойнауын пайдалану кодексіне түзетулер енгіздік және әкімшілік рәсімдерді едәуір жеңілдеттік. Яғни оған салықтар мен кедендік төлемдерден босату, заттай субсидиялар беру және базалық инфрақұрылым салу жатады. Инвесторлар қосарланған салық салуды болдырмауға арналған конвенцияны, сондай-ақ инвестицияларды көтермелеу және өзара қорғау туралы шартты қолдан алады. Әмірліктердің барлық өңдеуді өнерден артық меңгергені тағы бар. Бизнес форумның қорытындысында екі тарап нақ осы бағыттар бойынша қомақты үш келісімге қол қойды. Мұндағы жаңа келісімдер біздегі жаңа жұмыс орындары. Былтырғы жылы біз мына структураға қарайтын болсақ, ешкімен қойдың еті
көтіліп келе жатыр. Олардың саны осында келген саны 4 есеге көбейіп отыр. Біздің осы министрлікпен, әріптестермен кездесу шеңберінде біз тағы да қосымша 40 пунктін құрайтын осында списокті бердік. Ол тағы да біздің тауар айналымында 50%-ке артуға мүмкіншілік береді. Оның ішінде барлық мына шикізат емес товарлар, тек қана ауыл шаруашылық товарлар емес, оның ішінде мына металл бұйымдары да, басқа да біз бүгін өндіріп отырған техника, сондай товарлар бар оның ішінде. Араб әмірлігінің іскер азаматтары Египетте, әлемнің басқа да елдерінде жүзеге асырып жатырған күн энергиясын, жел энергиясын пайдалану жөніндегі жобалармен бізге де келгісі келгенін ескерткен болатын. Біз әрине елімізге қандай тиімділігі бар екенін зерделей отырып, нақты шешім қабылдаймыз. Және тараптар арасында өзара ынтымақтастықты мемлекет басшысы берген тапсырманың аясында орындауға дайын екенбіз. Біркен Араб әмірліктері бизнесмендері қазақ жеріне қаржы құюға даяр. Себебі Қазақстанда қолайлы инвестициялық климат қалыптасып, экономикалық тұрақтылық бар. Армангүл Тоқтамұрат, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Біркен Араб әмірліктерінен.